өте дұрыс айтады халық. Тек ана Әл-Фараби ол жоғары жақ, қаланың жаңа жағы деп, төмен жаққа көңіл бөлмей жатыр. Өте дұрыс айтады халық. Енді Әл-Фараби жоғары жақ болған соң, енді ол жақта енді жағы көп неғыл дейді. Элита дейді ма, не дейді? Солар жасағаннан кейін сол жаққа бөліп отырғанда ақшаның барлығын. Енді ел халық жасайтын жаққа да қарап қою керек қой, аздап аздап. У меня друг только что видео высылал по Туле байке, почему-то сняли бордюры, которые фактически новые. Реальными делами заниматься, там на окраинах, там дороги ремонтировать, не знаю, в сторону Сайхата, если спуститесь, там совсем другой город, где надо все ремонтировать, уже делать надо давным-давно. Каждый год бордюры меняют. Новый мир, новые бордюры. Богато живем, наверное, а создают проблему для всех жителей Казахстана, потому что сейчас гости приехали, не только мы ездим. И я читала в интернете, что большая сумма денег затрачена на это, что у нас государство такое богатое. Дорога была раньше предназначена для не таких большегрузных машин, а сейчас машина идет, везет 40 тонн. Что выдержит? Какой бетон выдержит? Он если будет держаться, то года 2-3. В основном по какой улице ездит? По Рысколову, где мало светофоров, по Аль-Фараби, то есть большие улицы, где ограничение скорости 80. Угу. Поэтому люди там чаще всего ездят и больше всего возмущаются, естественно. Аль-Фараби бойында тұрам, басқа райондарды білмейм, я, бірақ мен де ойлайм, басқа көшелерді істесе ол дұрыстау болатын шығар. Тем более мына бордюрлар жақсы, мына Аль-Фарабидің бойында жақсы бордюрлар, неге оны ауыстыратын түсінбеймін. Мүмкін ол көзге түсетін көше шығар, сосын да солай істейтін шығар, білмеймін, себебі қандай екен. Ну, я понимаю, у них есть нормативы по срокам замены дорог. И центральные улицы идут по этим нормативам, поэтому их чаще меняют. Насколько это правильно, другой вопрос. Ну, это, наверное, нужно задавать уже туда дальше в Акимат. Почему? Ну, то есть на пересмотрение нормативов именно. Скорее всего, они вам ответят, что они меняют согласно нормам. Вот подошел срок, подошла норма, нужно менять асфальт, поэтому мы меняем. Скорее всего, не так ответит, как я понимаю. Аль-Фараби деген емес, қаланың бәрін де жасаған тұр ғой. Он дұрыс емес, постоянно қайта-қайта сол істейді, а мынау неге базар жақта, зеленый базар жақта неге істемейді ол жақта? Ол жақта вообще жол жаман. Жап-жаман болып кетті. Сосын мынау неде Ташкентская несі, сол жақта неге жол салмайды? Ол жақта жол жаман, сосын неде шаңырақта, шаңырақ бір, шаңырақ екі, ол жақта бүкіл яма. Жол жоқ вообще ол жақта. Простой халық қайда тұрады, сол жақта салу керек. Жан-жағын істеп отқан жоқ қой, бесметін бір көшені алады да, биыл да істейді, енді жыл тағы істейді, абайды уже айтып отыр екен. Жаңа бір дүниесіне оқыдым, абайды уже жол жауып тастаған, техника бәрі тұр, істеп отқан жоқ. Воскресеньеден істеу керек қой. Именно Аль-Фарабида жол жақсы, оны қазуға қажет жоқ деп ойлаймын қазір. Басқа жолдар бар, оларды қазуға болады. Құмалар бар, жаман жолдар. Кішкентай көшелер Алматының төмен жағында, вот оларды қазуға болады. Аль-Фарабидің қазуға қажет жоқ деп ойлаймын.